Сауран ауданы әкімдігі ұйымдастыру шараларын бастап кетті. Шорнақ ауылдық округіндегі Нұрай мейрамханасын жалға алып, оны әкімдіктің аппараты мен бөлімдеріне лайықтап қайта жаңғыртты. Бүгін міне Сауран аудандық мәслихатының жаңа қоныстағы алғашқы отырысы өткізілмек. Жаңа аудан болғаннан кейін барлығы жаңаша болады. Жаңадан құрылады, акимият құрылады, жаңағы бюджетін бекітуіміз басқасы құрылымы болады, аппаратты құру керек осындай жұмыстардың бәрі. Ол ауқымды жұмыс, әрқайсысының оның мерзімі бар, әрқайсысы бір күн мұнда тұру керек, бір екі күнде деген осындай. Содан кейін барып конкурс жариялап, біз енді қызметкерлерді өзіме алам. Қазіргі таңда мен тек қана бір қалып отырған мен ғана болып тұрмын. Енді ары қарай өзіміздің сол қызметкерлерімізді алып жұмыс жасайтын боламыз. Енді бұл 65 жыл бұрын аудан орталығы болған, Фрунзе ауданының орталығы болған. Сондықтан мұнда сіздердің мемлекеттік құрылымдардың офистерін алу онша қиындық келтіре қоймайтын шығар. Негізінде қазіргі таңда үкіметтен қаражат бөліп отыр, оны салуға. Әкімшілік жаңағы құқық қорғау органдарының ғимараттарын салуға. Бірақ ол да өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда ол бұрынғыдай үкіметтен бүйтіп алып сала салатын нәрсе емес, оның бәрінің тендер ойналу керек, оның проектлары жасалу керек. Қаражат бар болғанмен оның әлі проектлары жоқ, оны орналастыру керек, бас жоспарға енгізу керек деген сияқты осындай жұмыстар бар. Біз енді мен енді құрылып жатырмыз осындай деп жатқан жоқпыз. Қазір 12 ауылдың әкімдігі бұрыннан да істеп келіп жатқан. Сондықтан біз солармен қазіргі таңда жұмыс жасап жатырмыз. Қазір өздеріңіз білесіздер, коронавирус. Осы COVID деген бізге өте бір ауыр болып тұр, соны халыққа түсіндіру жұмыстары ауыл әкімдерінен бірінші кезекте осындай жұмыстар. Қазір ауыл шаруашылық жұмыстары басталып кетті, ауылда қордаланған жұмыстар бар, оларды барып аралап көріп осындай жұмыстарды жасай береміз. Сонымен қабат жаңағы құрылымдарды құру жұмыстарын бірге жүргізе береді. Өткен аптада Кентау қалалық мәслихатының отырысы өткізіліп, онда Сауран ауданының 9 депутаты белгілі болды. Бүгінгі Сауран аудандық мәслихатының кезектен тыс екінші сессиясының күн тәртібіне Сауран ауданын басқару құрылымын бекіту туралы мәселе шығарылды. Сауран аудандық мәслихатына кезектен тыс сессиясы өткізіліп отыр. Онда бір мәселе осы ауданның басқару құрылымын бекіту ұсынылған болатын. Бүгін мәслихатқа осы депутаттарға ұсынылды осы мәселе. Ол жерде құрылымда аудан әкімі аппараты, 13 дербес бөлім және де 12 ауылдық округ, жалпы 26 мемлекеттік мекеме соның құрылымы енгізілді депутаттарға. Ол бойынша толық айтылып өтілді. Енді депутаттар тарапынан қолдау да табылды. Әлбетте ол жерде ерекше айтып кететін жаңадан құрылып жатқан аудан бұл тарихи жерде орналасқан, оны осы елбасымыздың, президенттің осы жарлықтарының ұсыныстарының негізінде бұл аудан құрылып отыр қазіргі таңда, жаңадан құрылып отыр. Сондықтан біз өзіміздің енді әріптестерімізді жаңадан құрылған мекеме болғандықтан өзіміз жанымыздан көмектесіп жатырмыз бұл кісілерге қазір жалпылама құжаттарымен де бәріне де. Мақсат Сейітхановтың баяндауынша аудандық деңгейде 13 дербес бөлім ашылып, 12 ауылдық округ осы әкімдіктің қарауына өткізілді. Аудан орталығын жедел абаттандыруға байланысты басқа аудандарда құрылыс бөлімімен бірге саналатын сәулет бөлімі дербестікке ие болды. Кентауда өзі 18 депутат құрылған тұғын. Ол өздеріңіз білетіндей мынау сайлау құрылымының өзгерісіне байланысты партиялық сайлау болып өтті. Нұр Отан партиясынан соның ішінен 14 депутат қабылданған тұғын, басқа партиялардан одан кейін 2-2-ден 4 партиядан қабылданған болатын тұғын. Енді бүгінгі күнге сол 18 депутат тең бөлінді, 9-9-дан келді. Жаңағы 7 депутат Нұр Отан партиясынан келді, 2 депутат ауыл партиясы мен жаңағы 2-ші партиядан бермен қарай қосылып келіп отыр барлығы түгел. Енді шындығын айтқанда бұл депутаттардың барлығы түгел сол халықпен сайланған, сол партияның атынан сайланған. Жалпы енді қазір өзімізде осы депутаттарды арнайы әрқайсының осы Сауран ауданына қарайтын 12 округқа бәрі түгел бөлінді. Сол округтарда осы төңіректердің барлығында түгел бұлар негізінен жаңағы былайша айтқан кезде осы жақта орналасатын болады.
Одан кийин кызматтерин өздөрүн кошумча аткара берет. Жаңы ауданын акимдиги менен маслихатынын алдында сан салалы уюмдаштыруу чаралары тур. Эндеше жаз келсе иске дегендей, акимде маслихат депутаттары да жаңа курамга жаштарды көптөп тартууну максат этип отур. Эскендир Ертай Раван Амангелде, Туран Түркстан.